Бүгінгі күні кәсіпкерлікке бет бұрып, бизнесін бастағысы келетіндерге жол ашық. Мақсатың айқын, жоспарың нық болса жеткілікті, деп сендіреді Атамекен кәсіпкерлерді қолдау орталығы. Сол мүмкіндікті қалт жібермей Көкшетау қаласының өзінде бастау бизнес бағдарламасы аясында 376 адам кәсіпкерлік курсын оқып шыққан. Оның 75-і арнайы грантқа қол жеткізген. Ал жастарға арналған бизнес курсы жас кәсіпкерлерді дайындауда. По проекту «Жас кәсіпкер» обучено порядка 140 человек. «Жас кәсіпкер» жобасы аясында 140-қа жуық бизнеске ынталы жастар оқып шықты. Жастардың таңдаған салалары да сан қилы. Сән салоны, ағылшын курсы, суреттер аквариумы, тамақ кәсібіне байланысты, тігін қызметтеріне, ойын сауыққа қатысты кәсіптерде жастарды қызықтырады. Мысалы, Мақсат Биік Мирас Марал есімді түлегіміз ағылшын тілін оқытатын курс ашқан болатын. Оның сабақтары өте қызықты өтеді. Мирастың прогресс ағылшын тілін оқыту курсын ашқалы бір жылға жуық қана уақыт болған. Қазірдің өзінде 80-нен астам шәкіртке шет тілін үйретуде. Оқытуды басты назарды спикинг, яғни сөйлеу тәсіліне аударады. Түрлі технологиялар арқылы заманға сай бизнес тетіктерін тиімді пайдаланып келеді. Кәсібін дөңгелетіп кетуіне жас кәсіпкер жобасы негіз болған. Мы проходили обучение в Атамекене. Мен Атамекенде курстан өткен болатынмын. Сабақ 3 аптаға созылды. Соңында бизнес жобамызды қорғап шықтық. Курс өте қызықты болды. Менің тақырыбым ашқын келген кәсібіме қатысты, яғни ағылшын тілін оқыту курсы деп аталады. Бизнес жобамда кәсібіме қажетті шығындардың толық есеп қисабын көрсетіп, грантқа бөлінген қаражатқа ноутбук пен фотоаппарат аламын деп шештім. Жобасын жоғары деңгейде қорғап шыққан Мирас грантқа қол жеткізіп, берілген қаражатқа арман еткен фотоаппараты мен ноутбукты сатып алған. Сол арқылы қазір кезде әлеуметтік желілерге бейне материалдарын жүктеп, контентін алға жылжытуда. Тұмар Бабасанова, Павел Соловьев, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.